Мінекей, көтерді, уже әжімдер бар маңдайында. Фильтрсіз қарасақ, бұл қыз, әйел аузын скотчтап жатыр, аузын скотчтап жатыр, «аузымды ашпаймын» деп. Бірақ бұл жерде маңдайды скотчтау керек, скорее всего, потому что ол маңдайын көтеріп жатыр и маңдайға әжім түсіріп жатыр, видите? Және де бұндай өстіп күнделікті әжімдердің кесірінен бұлшықет қысқарады, қысқарады және де соңында келіп уже мындай болады примерно беттің әжімі. То есть мінекей, мына әжешка уже білмеймін, нешеде екенін, просто Ютубтан алынған видео. Мінекей, просто мінекей, әжешка бір нәрсе айтып отыр, апашка. И қарап отқандарыңыздай, мінекей, мына жерде артық тері қалып қойған, иә, бетінде. И барлық бұлшықеттер өзінің қысқарғанын көрсетеді уақыт өте келе.